мына аманбайменен бір ұрысып алып қаттастырылған жағдайында жаңағы дәрігерлердегі сөзін жазғанбыз, екеуміз бір тағыдасып қалған жағдайым болды. Аманбай жалғыз емес, бірдеңе ораз дейтін бір інісі бар, ол да сол аманбай сияқты ән шығарады. Бүгін сол жаңағы ораз әлгі мен қазақ қыздарына қайран қаламын дейтін әнші бар, әнді орындатты. Сол жаңағы ортада мен жүргенмін, сол жаңағы әнге пародия жаздым. Жаңағы мен қазақ қыздарына қайран қаламын деген әнді не деп отырмын, соның негізінде соны оқып берейін. Өйткені аманбайдың туған күнінде неке болмай басқа бір қырдан айқынға көрді. Мен қазақ қыздарына қайран боламын, қорқамын жүрісінен қайран қалған жігіттерге жындардың қағылулар қырқамышын қайдалетті қайран боламын. Мен қазақ қыздарына қайран боламын, отбасының өлешоғын ойрандаған бір емес бес үйге тисе дағы ұялбай ел алдында жайраңдаған. Мен қазақ қыздарына қайран боламын, құраттан құрат болмай сайраңдаған. Жас қойды мәзілдестің штоми деп тілімен сағыз сол шайраңдаған. Мен қазақ қыздарына қайран боламын, бетін тырнап байының аймандаған. Ән салса шашамалап бұрандайды арбадай дөңгелегі майдандаған. Мен қазақ қыздарына қайран боламын, ішкона көріп шақтай қайран болған. Көгілді піл жетімнің үйін ұзақ үйінде отыр Құдай да байдалмаған. Сол жаңағы жазды бір қыз айтты, ай осы жігіттердің жетісіп тұрған жері шамалы ғой, ішкені арақ тартқан темекі ойнайтын қарта елді кілең біздің қызымызды өте ойыстырып жіберіп сол ағашқа ең болса мына осы ел кісілер жөнінде неге жазбайсыз деп сол қыздың атынан жаңағы қыз болып енді жігіттерге тиісіп жатқан бір несін айтып берейін. Мен қазақ ұлдарына таңбаламын, қайдасың сарбаздары сардаланың, тойышып жұмысыңды зікір салар үйлік ұясындай таңбаланың. Мен қазақ ұлдарына таңбаламын, қолында бір-бір гитар әр баланың, ауру жоқ, мен жұмыс жоқ сеттен сеттен көшеде шүрпентіріп жаңғадағым. Мен қазақ ұлдарына таңбаламын, салатын қараңғыда шалдар әнін, тасадан жалғыз жарым жүру көрме, келмесе мешен болып қамтырағым. Мен қазақ ұлдарына таңғаламын, суғындай асып тасқан шардараның, қыз көрсе жанына су тастап қашар осындай дұрақтарға бармағаным. Енді қызылордада жағдайы келген әнші қызымыз Үміт Бейімова сахнаға шығады. Тойдың иесі Аманбай ағаға арнап келер жылдың термесі ер жігіт деген термен айтып берейін.
Аманбай Өтебаевтың сөзіне жазылған «Аппағым аңсадым әні». Түлететін осы сияқты бірнеше шәкірттері бар. Ал енді екіншіден айтарым, Аманбай аға, мынау торпағы тойымыз құтты болсын дегім келеді. Көптен бері өзіңіз аңсағансыз, мен осындай кеш қылсам, мен осындайды түлетіп шығарсам деп. Мінекей аттарыңыздан толқылаған жастарыңыз, өзіңіздің шәкірттеріңіз бүгін алдымызда өзіңіздің нағызды келін шағыңыздасыз. Ал енді халықтың не айтамын, бүгінгі мынау той бәріңізге де ортақ. Өнерді қастерлеген, өнерді қадірлеген, ортасыздар, ортамыз, бізде осы ортадан ұшып, осы ортадан әлі шақын жерде жүріп жатырмыз, әлі талай келіп, талай газетті береміз деген. Ал енді мен сонау халықаралық қазақ түрік университетінің жанындағы Жаңақорғаннан бірнеше түлектер сіздерге сәлем айтуда, оның бірі Әбдіхалық ағаларымыз, өзімнің замандасым әрі досым Жұмабай, ал енді өздеріңізбен қоян қолтық мына зәкен ағаларымызбен бірге қызметтес болған бақыт інілерін Жаңақорғанның бүкіл сәлемін сіздерге жеткізді деп ойлаймын.
енді мынау той болғаннан кейін әрине ән жырғалатып жатса дейді, кейін кездерде өздеріңіз жақсы естіп жүрсіздер. Менің енді бұл өнерлік саласында біздің жаңарғанда көптеген сазгерлер шыққан, естеріңізге түсе кетейін, керемет әндермен бойлаған Жаңбай Нақысхан, Нақысхан Жаңбай деген керемет композитор ағамыз өткен бұл жерде. Одан кейінгі керемет дарын иесі өздеріңізге білесіз, белгілі Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері ұстазым Бексұлтанның әндері қазір бүкіл қазақтың даласына таралып кетті. Ал ақиық ақын манаптың өзі бір төбе, біздің әмір ағаның өзі бір төбе, осылардың бәрі де үлкен дарын иелері. Қоңқабай ағамыздың бір төбе. Ал енді мен тәрбиелеген көптеген сіз әріптестерім отыр, ағаларым отыр, барлығы да бірнеше ұстаздарды еске алу әркімге де өнер адамына ол тұлға. Өскен ортаны еске алу, сондықтан мен осы ортадан өсіп өндім, осы ортадан тұғырға шығып жатырмын, оны өзім бақытты санаймын. Мен осы жетім халқына, өзімнің туған халқына көп ырзашылығымды білдіремін. Алда ұстаздарым туралы үлкен концерт беретіндей ойым бар, еске алу концерті бар, басқа концерт, сол кезде сіздер жинап тұрасыз, тыңдайсыздар. Мен сол ұстаздарым туралы қазір барлық әндерім папирге айналдырып айтамын. Бірақ сіздерге таныла берсін деп мен ұстазымның ең соңғы әнін сіздерге айтып берейін деп тұрмын. Ал енді Аманбайдың жаңағы әні «Аппағым ұстазым» деген әні білесіздер. «Манап ағам», «Манап ағамның ұстазымдағы», «Манап ағам» деген фильмде басынан аяғына дейін осы өлең жел сөйлеп жүр отыр. Сондықтан Аманбай аға, әніңіз сіздің бүкіл тарихта деп мен ойлаймын, ол алтын қорда сақтаулы, әлі талай ұрпаққа жетеді. Сөзі ұстазым үшеде отырған, кешті жүргізіп отырған Адырбек Сотбек бағамның сөзінде отырған ұстазымның әні «Сағынып жүрші». Oh,